Қазақстандағы сан ұлттың өкілі тату-тәтті ғұмыр сүріп жатқаны белгілі. Осы татулық ертең де жалғасу үшін бүгіннен бастап жастарға толеранттылықты, өзгенің пікіріне тоқтауды, бірін-бірі сыйлауды үйрету қажет. Еуразия ұлттық университетінің студенттерімен кездесуде Қазақстан халқы ассамблеясының өкілі мәжіліс депутаты Ахмет Мұрадов осындай ой айтты. Демократия отаны саналатын Еуропаның өзінде мұндай ұлтаралық татулық жоқ екені мәлім. Мәселен, кәрі құрлықтағыдай біздерде аз ұлттар деген ұғым қолданылмайды. Керісінше, ұлттық бірлік доктринамызда шыққан тегі түрлі болғанымен мүмкіндіктері бір деген қағида бар, дейді ол. Депутат ұлттық университет қабырғасынан халық ассамблеясы кафедрасының ашылуын жақсылыққа балап отыр. Мұндай оқу орталығы игі істерді келесі ұрпақтың жалғауын жеңілдетеді. Біздер ұлтаралық саясатты жүргізгенде қайсыбір жерлерде интуицияға сеніп жасадық. Шүкір дейік, бұл ісіміз дұрыс болып шықты. Енді осы тәжірибелерімізді кейінгілер қолдан алу үшін арнайы кафедралар ашылып жатыр. Бұл деген ертеректегі біздердің, елбасының ұлтаралық татулық жолында жасаған барлық сәрекеті енді ғылыми теория ретінде, ғылыми әдіс тәсіл ретінде оқытыла бастайды деген сөз.